Теннистің Дэвис Кубогының ширек финалында еліміздің спортшылары Швейцарияда жергілікті теннисшілермен күш сынасуда. Жарыстың бірінші күні қазақстандық Андрей Голубев әлемнің үшінші ракеткасы Станислав Вавринканы тізе бүктірді. Айта кетейік, жерлесіміз әлемдік рейтингте 64-ші орында. Тартысты ойынның бірінші және екінші сетінде жерлесіміз мықты болса, үшінші сет Станислав Вавринканың пайдасына шешілді. Ал төртінші сетті Голубев ұтты. Қорытынды есеп 1-3. Екінші кездесуде Роджер Федерер мен Михаил Кукушкин кездесті. Бұл ойында 3-0 есебімен Федерер жеңіске жетті.